Шахарымыздағы тұрғын үйлердің барлығы жылу маусымына дайын емес. Жылу маусымына дайындық жөндегі арнайы құжатты мектептермен балабақшалардан өзге ешқайсы алмаған. Олардың қатарында Рысқұлов көшесіндегі номері 16 үйдің бірінші ғимараты да бар. Бүгін бұл үйдің жылу жүйесі орналасқан жертөлесін Трансэнерго акционерлі қоғамының номері 3-ші жүйелік аудан басшысы Серік Сатанов аралап көрді. Шіріген жылу құбырлары жедел ауыстыруды талап етеді. Бұрша айтқанда грибковый коррозия шіріп жатыр. Қысқа бұл трубалар жарамсыз болады. Алдында берілген біздің нұсқамамызды КСК-лар, кондоминдер орындамай жүр. Элеваторный узел деген бар, соны жасау керек, сосын ыссудың узелін жасау керек. Ыссудың узелінде ТРЖ дейміз, орысша айтқанда. Сол ТРЖ-сі жоқ. Схемасын өте нарушает еткен. Төбесіне су кетіп, жарамсыз үйлердің қатарына іліккен Рысқұлов көшесіндегі номері 16 үйдің бірінші ғимараты осыдан 3 жыл бұрын термо жаңғыртудан өткен. Ол үшін кондоминиум төрайымы Гүлфара Үкібаева көп жүгіріпті. Дегеніне жеткен кондоминиум басшысы жылу маусымына тұрғын үйдің дайындығын растайтын құжат ала алмай отыр. Алдымен жертөледегі ескі құбыр жөнделуі тиіс, ал тұрғындардың қалталарынан көк тиында шығарғылары жоқ. 2012 жылы бұл үй термо жаңғырту бағдарламасы бойынша жөнделді. Ол кезде біз жертөлеге тиіскен жоқпыз. Тек ыстық және суық судың құбырларын өзгерттік. Ал тұрғындар жылу жүйесі бір екі айда жөнделеді деген соң оны қозғаған жоқпыз. Сол кезде жүйені жөндеген жандар қателіктер жіберген. Енді шіріген құбырды ауыстыру үшін кем дегенде 300-400 мың теңге қажет. Бізде ондай ақша жоқ. Жертөледегі жылыту жүйелері су жылу тораптарына араластырғыш құрылғы арқылы тікелей жалғанған. Бұл ережеге сай емес. Шіріген жылу құбыры мен элеваторды ауыстыруға көмекті Гүлфара Үкібаева енді Трансэнерго акционерлік қоғамынан сұрамақшы. Ал шығынды тұрғындардың есебінен түбіртек арқылы төлетсе дейді. Судың несі элеватор болып есептеледі. Бірақ бұл деген дұрыс емес. Тіке жалған бәрі. Бұл жерде деген ТРЖ болу керек, суды араластыратын. ТРЖ терморегулятор дейді ғой. Обратный клапан болу керек, подпиткісі болу керек, солар жоқ бәрі. Ескі құбырдың орнына шамамен 120 метр жаңа құбыр салынуы тиіс. Кондоминиум төрайымы Гүлфара Үкібаеваның ұсынысы мамандардың айтуынша арнайы өтініштен кейін ғана қаралады. Әсел Салимова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік.